Бермесең бермей-ақ қой баспанаңды, сонда да тастамаймын астанамды деп ағатайым Қасым Аманжолов жырлағандай, мен осы қара тізім туралы баяғыдан бері сезіп жүрсем де ешқандай мәлімет бермей жүредім. Бірақ жанға бататыны, бұлар мені шақырады, анау астындағылар білмейді ғой деймін, рахмет оларға. Шақырады, түсіреді, қанша уақытымды алады, артынан ойбой жеме-жемге келген кезде мені эфирден бермей қояды. Ол менің қанша уақытым кетеді. Осы жерде түсіретін операторлардың қанша уақыты кетеді. Мемлекеттің электроэнергиясы кетеді. Бұл өзі не болды? Қойыңдаршы қалқамау, зәру емеспін. Түсірмесеңдер, түсірмеңдер. Шақырмасаңдар, шақырмаңдар. Бірақ запомните, вы уйдете с кресла, вас никто не вспомнит. А я останусь. Хотя бы в истории Баянауыльского района я останусь. Соны ұмытпаңдар. Ол кресло, кір ол, грязь. Ойланыңдар, жігіттер, баста дәурен тұрмайды дейді. Бүгін теледидардың бастығы болсаң, білмеймін там, культураны басқарып отырсаң, әкім болсаң да, кім болсаң да, барлығы бір күні тақтан түсесің. Ол мен ойлап тапқан аксиома емес, сол үшін ең басты адам болып қалайық, ораза қабыл болсын достар. Осы тақырыпты мүлдем ашып, мүлдем айтқым келмеп еді, бірақ бүгін тағыда міне астында отырған бір адамдар мені Наурыз мерекесіне шақырып, артынан кешірім сұрап жатыр. Және де басқа айтатын уәж таппай, басқа уақытқа ауыстырылды деп, бірақ менен басқа әріптестерімнен біліп отырмын ғой, дәл сол күні түсірілім болатынын. Сол үшін кім маған жолымды кесіп жатыр? Кім менің жолымды тосып жатыр? Аман болыңыздар, люблю вас.